Елде болып жатқан тосын жайт қалың елдің қабырғасын қайыстырды. Осындай қиын қыстау кезеңде ел зиялылары халықты сабырға шақырып, қайғыра көңіл айтып жатыр. Дәл қазір тілшіміз Асима Нұрбайқызы солардың бірімен сұхбаттасып тікелей эфирге шығады. Асима, сөз кезегі өзіңде. Я бүгін қазақ елі бұзақылардың қолынан қаза тапқан боздақтарды аза тұтып жатыр. Жаппай тәртіпсіздіктер кезінде көптеген адам көз жұмды. Олардың арасында өздеріңізде білесіздер, бейбіт тұрғындар, әскерилер мен тәртіп сақшылары, ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері бар. Бүгінгі қаралы күнде халық бір-біріне басу айтып жатыр. Тұтас ел қара жамылып отырған отандастарымыздың қайғысына ортақ. Қазір менің жанымда Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы, профессор, айтыскер ақын Аманжол Дүйсенбайұлы Әлтаев аға тұр. Аға, қайырлы күн. Жалпы мынау қаралы қаңтарда Қазақтың басынан өтіп жатқан күндерге сіздің көзқарасыңызды білсек. Мынау қаралы қаңтарда отанын қорғау барысында, елімізді, жерімізді қорғау барысында содырлардың қолынан, террористердің қолынан мерт болған отан қорғаушыларымызды, барша бауырластарымыздың мерт болғанына қайғысына ортақтаса отырып көңіл айтамыз. Әрине, біздің Қазақстан халқы үшін ең ардақты, ең қымбат ол біздің тәуелсіздігіміз, елдің тыныштығы, елдің амандығы. Сондықтан да барша саналы әрбір қазақстандықтардың бұл тосын оқиға қабырғамызға батуда. Сондықтан осындай сын сәтте, қиын сәтте барша Қазақстан халқы бір байрақтың астында елдің тыныштығы үшін, тәуелсіздігіміздің тұрақтығы үшін бірлесіп осыған қарсы тұруымыз керек деп ойлаймын. Осы соңғы күндері болған оқиғаның өзі мынау террористердің, содырлардың елге іріткі салуға, мемлекеттің тәуелсіздігіне қол сұғуға іс-әрекеттерінің өзгергендігін көрсетті. Олар шекараның сыртынан оқ атып келмей, ішімізге кіріп, ішімізге білдіртпей сіңіп келіп, өз ортамыздан өрт қойып, бейбіт халыққа, елімізге, жұртымызға жаңағы оқ атып, қаншама қасіретке душар етті. Сондықтан біз бұндай еңбектеген баладан бастап, ақсақалды қарияға дейін халықтың жүрегіне мұң ұялатқан сепаратистерге, террористерге ешқандай аяу болмау керек деп ойлаймын. Олар мынау біздің қаншама боздақтарымыз мерт болды. Олар ақсақалды үлкен әкелеріміздің, ақжаулықты аналарымыздың, бесіктегі балаларымыздың болашағы үшін ғази жанын қиды. Сондықтан осыдан біз сабақ алуымыз керек екендігін ескертем. Мына біздің ел ішіне кіріп, елге іріткі салған жаңағы сепаратистер, террористер, бұларды ең қатаң жазаменен біз жазалауымыз керек деп есептеймін. Өйткені оларға ешқандай аяу жоқ. Қыздарымызды зорлап, бейбіт халқымызды қорлап, қалаларымызға өрт қойып, қазынамызды тонап, айуандықтың ең бір адамның жан дүниесі түршігетіндей хайуандықтарға барғандығына көзіміз жетіп отыр. Сондықтан да біз оларды қатаң, ең қатаң түрде жазалауымыз керек деп ойлаймын. Аға, енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, біз бұл оқиғадан сабақ алуымыз тиіс деп. Ендігі алдағы әрекеттеріміз қандай болуы тиіс деп ойлайсыз? Алдағы уақытта біз көп нәрседен сабақ алуға көрсетіп берді. Біз алдағы уақытта біріншіден қоғамның, мемлекеттің болашағы ол жастар. Сондықтан да жастарымызды бесіктен бастап, ақыл есі кіре бастаған әрбір отбасымыздағы балаларымызды, өсіп келе жатқан өркен жастарымызды отан сүйгіштікке, мемлекетшілдікке, қоғамның, мемлекеттің, отанның әрбір бұйымына, әрбір мүлкінде көздің қарашығындай үлкен бағалай қарай білуге үйретуіміз керек, тәрбиелеуіміз керек деп ойлаймын. Мынау дедегі компьютердегі әртүрлі атыс шабыс ойындардың ықпалында кетіп жатқан сондай бір олқылық жіберіп алған сәттеріміздің бір әттегенай деген түсін осы көріп отқан сияқтымыз. Сондықтан да біз жаңағы отбасындағы ақжаулықты ана, ақсақалды қариялар, әке, ата-ана, осылардың барлығы жастардың санасына мемлекетті сүюге, отанды сүюге, елін жерін сүюге біз тәрбиелеуіміз керек. Екіншіден ең басты
маңызды мәселенің бірі, мынау мемлекеттік аса маңызды жоғарғы лауазымды қызметтерге тағайындау барысында олар түбегейлі жан-жақты тексерілу керек деп ойлаймын. Олардың бойындағы мемлекетшілдігі, отанға деген адалдығын біз жан-жақты тексеріп, зерттеп барып тағайындаулар болу керек. Өздеріңіз байқап отырсыздар, бұл жай ғана қадымғы бассыз, иесіз содырлар өз бетінен біздің елімізге келген жоқ қой. Оларды бір орталықтан бағындырылған, басқарылған, біздің жаңағы жоғарғы билікте, жоғарғы тетікте отырған кейбір тұлғалардың соған қатысының бар екендігіне көзіміз жетіп атыр. Сондықтан біз әсіресе мына мемлекеттік халықты басқаратын, елді басқаратын тұлғаларды тағайындаған кезде олардың отан алдындағы, ел алдындағы, ұлт тағдырын жолындағы тазалықтарын, олардың жаңағы осындай қиын сәттерде табаны тайқып кетпейтіндігін, отанын сатып кетпейтіндігіне әбден көз жеткізіп барып тағайындауымыз керек деп ойлаймын. Рахмет аға, көп рахмет. Енді бұл оқиғалар біздің тарихта бүгінгі күн қаралы күн ретінде тарихқа енетіні белгілі. Жалпы біз содырлардың қолынан шейіт кеткен азаматтарымызды ұмытпауымыз тиіс, ұмытпаймыз да. Саламат. Рахмет, Асима.